Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгірттік. Қазақстан премьер-министрінің бірінші орынбасары Асқар Мамин Қарағандыға іссапармен келіп, өндіріс ошақтарын аралады. Сонымен қатар астаналық қонақ кеншілер жерінде өзінің беларустық әріптесімен кездесті. 5 жасар қызды зорлады деген күдікпен ұсталған азаматқа қол көтерген сержант сотталды. Сәтбаев қаласының полиция қызметкері жазасын 2 жыл шартты түрде өтейтін болады. Болашақ академиясында өткен ғасырдың латын әліпбиімен басып шығарылған кітаптар мен құжаттар көрмесі өтті. Қазақстан премьер-министрінің бірінші орынбасары Асқар Мамин Қарағандыға іссапармен келіп, өндіріс ошақтарын аралады. Вице-премьер компаниялардың тыныс-тіршілігімен танысып, олардың жаңа технологиялық жобаларын мемлекеттік бағдарлама аясында жүзеге асырылуын қолдайтын атап өтті. Асқар Маминнің алғашқы сапары Сарырқа экономикалық аймағындағы ескі автомобильдерді өңдейтін зауыттан басталды. Биыл ғана іске қосылған кәсіпорынның алғашқы кезеңі аяқталған. Бүгінде екінші кезеңі жасалып жатыр. Жылдың соңына дейін зауыттың құрылысын аяқтау жоспарлануда. Кәсіпорында машинаны сығымдаудан бастап, бөлшектеу, темір балқыту цехтары да бар. Біз жылына 40 мың машинаны қайта өңдей аламыз. Оны балқытып, қортамыз және зиянды сұйықтарын түрлі майларын алып, тазартып қайта өңдейтін цехқа жібереміз. Қазіргі таңда ел ішінде өнімді өткізу жайында келіссөздер жүргізілуде. Компания басшылары жағдайдың бәрін астаналық шенеуніктерге баяндап берді. Зауыт аясында сығымдалған автокөліктер қаланған. Сондай-ақ шара аясында вице-премьерге Сарырқа экономикалық аймағындағы басқа да кәсіпорындардың жобалары көрсетілді. Асқар Мамин жергілікті атқарушы билікке жаңа технологиямен қызмет жасайтын зауыттарды көбейту тапсырды. Производство растет на 4,7%. В принципе, это ниже среднереспубликанского, но все равно неплохие показатели. Поэтому надеемся, что вот эти новые проекты, значит, которые уже в высокой стадии развития, по ним надо, значит, доводить. И перспективный проект, все, что связано с развитием СЭС, это тоже. Это все как даст эффект. Вице-премьердің келесі сапары фармацевтикалық фитохимия зауытында жалғасты. Кездесу барысында осы кәсіпорынның айналасында қазақстандық фармацевтикалық кластерді құру керектігі де айтылды. Жоба бойынша 17 фармацевтикалық компания жасақталмақ. Мұнда ғылыми зерттеу институты, білім бөлімдері және фармацевтикалық өндіріс ошағы бар. Сонымен қатар аталмыш холдинг мемлекеттен де көмек алып отыр. Бұл кәсіпорын әлемдік фармацевтикалық өндіріс ошақтарымен бәсекелесте болады және мамандарды даярлайды, әрі бірегей дәрілік препараттарды дайындайды. Бір қатар қазір проблемалар бар. Бұл дегеніміз біздің мынау бүгінгі осы жаңағы фармацевтикалық кластерді дамыту үшін дайындалған ғылыми техникалық бағдарлама бар. Соны қабылдауымыз керек. Ол дегеніміз мынау алдымыздағы 3 жылдың ішінде жаңадан шығарылатын бірегей отандық дәрілердің дайындап өндіріске енгізуге үлкен атсалысады деп есептейміз. Компания басшысы Серғаз Атекенттің айтуынша, еліміздегі өндірілетін дәрілердің 10% осы кәсіпорында жасалады екен. Сондай-ақ кәсіби мамандар дайындау және бірегей өнім өндіруде жаңа технологияларды қажет дейді. Асқар Мамин сапар аясында маргарин мен қазбелаз зауыттарында да болды. Оған қоса Қараған Теміртау автокөлік жолындағы қайта жасалып жатқан орталық пен оңтүстік аймақтарын қосатын жол құрылысында барып көрді. Жаңабек Наров, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Еліміздің вице-премьері Асқар Мамин Қарағандыға сапары барысында кәсіпкерлермен бірге беларустық әріптесімен де кездесті. Шарайысында мемлекетаралық, экономикалық, логистикалық екі жақты ынтымақтастықты дамыту мәселері талқыланды. Биыл екі елдің сауда айналымы 313,7 миллион ақш долларын құрады. Сондай-ақ Қарағандыда 20-дан астам кәсіпорын беларустық компаниялармен әріптесті орнатқан. Достық үйіндегі жиынға Қазақстанның премьер-министрінің бірінші орынбасары Асқар Мамин мен Беларусь премьер-министрінің бірінші орынбасары Василий Матюшевский бастаған делегация қатысты. Отырыс барысында ауыл шаруашылық, көлік және логистика, экономикалық, өнеркәсіптік, ғылыми салаларда бірлесе жұмыс атқару жобалары талқыланды. Бүгінде Беларусь елінде қазақстандық 100 кәсіпорын жұмыс істеуде.
Дорожная карта предусматривает 59 мероприятий. Жол картасы аясында 2017 жылы 59 шараны өткізуге екі мемлекеттің башылары келіскен. Ол жоспарланған жобалар өз ретімен атқарылып жатыр. Енді екі елдің арасында 2019-2020 жылдарға арналған бағдарламаны жақын уақытта жасауымыз қажет. Облыс әкімі Ерлан Жақанұлының пікірінше, қарағандылықтар Беларус елдерінің кәсіпкерлерімен ауыл шаруашылық, фармацевтика, металлургия және жеңіл өнеркәсіпте бірлесе жұмыс атқаруға дайын. Облыста 23 кәсіпорын беларусьтық әріптестермен бірлесіп табысты қызмет атқаруда. Екі елдің кәсіпорындары да бір-бірімен тәжірибе алмасып, қос мемлекеттің экономикасының дамуына үлес қосып жатыр. Несмотря на то, что тема сегодняшней встречи экономическое сотрудничество. Біздің бүгінгі қарастыратын экономикалық тақырыпқа сәйкес болмаса да, екі мемлекетке ғылым мен мәдениет салаларында да өз әріптестік орнатуға болады. Екі елдің арасында тиісті шаралар бойынша кеңес құрылайын деп жатыр. Біздің облысымыздың игі шараларға дәнекер болғанына қуаныштымын. Вице-премьер Асқар Маминнің айтуынша, 2020 жылы екі ел арасындағы сауда айналымын 1 миллиард ақш долларына дейін жеткізу көзделіп отыр. Жиын барысында мал өсімдік шаруашылықтары, мелиорациялау және жерді суармалау сияқты жобалар жасау үшін екі тарап өзара жұмыс тобын құру мүмкіндігін қарастырды. Белоруссияның вице-премьері Матюшевский де екі жақты табысты инвестицияларды ынталандыруға мүдделі екенін атап өтті. Итогом сегодняшнего заседания межправкомиссии решения. Бүгінгі комиссия кеңесі отырысы аясында екі мемлекет аралық сауда саттықты өндірісті техникалық және гуманитарлы салаларды дамытуға келісімге келуге біздің тарапта дайын. Осы жобаларды келісіп, Қазақстан президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Белоруссияға келгенде бекітеміз деп ойлаймын. Сондай-ақ жиын барысында екі елде өндірілген тауар өнімдерін өзара тасымалдап саудалау мәселелері де талқыланды. Оған қоса қараша айында Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың Белоруссияға сапары жоспарлануда. Шара аясында екі мемлекеттің сауда палаталары арасында Қазақстан-Беларусь іскерлік кеңесін құру туралы келісімге қол қойылмақ. Жаңабек Наров, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бес жасар қызды зорлады деген күдікпен ұсталған азаматқа қол көтерген сержант сотталды. Сәтбаев қаласының полиция қызметкері жазасын 2 жыл шартты түрде өтейтін болады. Сержант 50 жастағы күдіктіні қаршадай қызды өз пәтерінде тәулік бойы зорлағанын мойындағанда соққыға жыққан. Медициналық сараптама айыпталушының қолдары, белі мен беті қатты жараланғанын көрсетіпті. Сот алқасы әуелі қызметін асырап пайдалану бабымен қозғалған қылмыстық істі азаптау бабын ауыстырып, тәртіп сақшысын бостандығынан айырмауды шешті. Енді бұрынғы тәртіп сақшысы 2 жыл бойы пробациялық бақылаумен жүреді. Бұдан бөлек сержант жазасын өтеп болған соң 1,5 жылда мемлекеттік қызметке араласу құқығынан да айырылады. Алдалада ойнап жүрген бүлдіршінді үйіне кіргізіп, тәулік бойы зорлаған азамат тағы бір ай түрмеде отыратын болды. Бірқатар арнайы сараптамаларды жүргізіп үлгермегендіктен күдіктіге қатысты бұлтартпау шарасы тағы бір айға созылды. Сотталған азамат кінәлі деп танылып, 2 жылға бостандығы шектелді. Кіші сержант шенінен айырылып, лауазымнан 1 жыл 6 айға шеттетілді. Жауапты органмен белгілеген орындарда жылына 120 сағат мәжбүрлі түрде еңбек етеді. Күдікті мен айыптаушылардың арасында келісім жасалды. Ал Теміртауда 2 жігіт дүңгішекті тонап, сатушы әйелді зорлаған. 23 қыркүйек күні полиция қызметкерлерімен жүргізілген жедел іздестіру іс-шаралары барысында қала колледждерінің бірінде оқитын 17 мен 19 жастағы екі азамат ұсталды. Жастар 18-ші қыркүйек күні таңертең есікті бұзып кіріп, сатушыға жыныстық тұрғыда күш көрсеткендерін мойындады. Содан кейін олар 20 мың теңге көлемінде ақша, ұялы телефон мен тауарларды алып кеткен. Күдіктілер жәбірленушімен танылды. Жедел іздестіру іс-шаралары кезінде полиция қызметкерлері мен Теміртау қаласындағы оқу орындарының бірінің студенті 17 және 19 жастағы қос азамат ұсталды. Ұсталған азамат жәбірленушімен танылып, олардан айғақ заттар тәркіленді. Бүгінгі таңда олар уақытша ұстау изоляторына қамалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Болашақ академиясында өткен ғасырдың латын әліпбиімен басылып шығарылған кітаптар мен құжаттар көрмесі өтті. Шараясында ұйымдастырушылар қазақ халқының латын әріптерін қолданған 1929-1940 жылдардағы құжаттарды жұртшылық назарына ұсынды.
Қазақ тілінің жазу тарихында әліпби жүйесі бірнеше тарихи кезеңдерді басынан өткізді. 1920-30 жылдары араб әліпбиінен латын алфавитіне көшу жүйесі енгізілген. Бұл графика 1940 жылдарға дейін қолданылған. Сол кезеңдегі кітаптар мен құжаттарды көрмеден көруге болады. Профессор Елікбаев Нәбидің айтуынша, халқымыздың мәдениеті мен тарихи мәселелерін барлығы әлемдік деңгейге көтеріліп, тыңғылықты дайындалып жүзеге асатын болса, қолдайтын мәселе дейді. Қасымыздағы өзбек елінің тәжірибесін алатын болсақ, олар алғашқыда осындай қарқынмен бастады да, кейін 3-4 жылдан кейін екеуін қатар жүргізіп жатыр, бұрынғысын да қазіргісін де. Мен сондықтан осындай тәжірибелерді ескеріп, орынды ғана жүргізсек, біздің халқымыздың келешегі үшін, ұрпақ үшін пайдалы нәрсе деп ойлаймын. Дегенмен қалыптасқан проблеманы өзгертіп орнына жаңа қарып алып келудің өзі жауапты дейді профессор. Өйткені ғылыми және көркем әдебиеттерді латын тіліне аудару бұл өте қиын. Сол себептен де жаңа уақыт жаңа көзқарасты талап етеді сөзінше. Мұраларымыз қалай болады? Сосын әдебиетшілердің, искусство мамандарының тіршілігі қалай болады? Осының бәрін ойлану керек. Сондықтан бізде қазір тілімізде небір елдерден келген біздің әріптерімізге де сай келмейтін түсініктер бар, сөздер бар. Осыларды қалай аударамыз, осының бәрі ойланып жасалынса, әрине асығуды қажет етпейтін тіл. Көрмеде ұсынылған құжаттар мен кітаптар латын графигіне негізделген қазақ тілінің даму кезеңі латын әліпбиіне көшудің маңыздылығы мен қажеттілігінің дәлелі. Бұл идеяны жастар да қолдайды. Осы мақала біздің осы жастарымыздың рухани жаңғыруына үлкен септігін тигізіп жатыр. Мен өте қолдаймын, өйткені мен бұны көп асығып күттім. Өйткені біздің осы интернеттік желілерде, әлеуметтік желілерде қолданатын әрбір парақшаларымыз, әрбір жазатын пікірлеріміз латын әліпбиінде болса, біздің ана тіліміздің сақталып қалуына үлкен септігін тигізеді. Сондықтан менің студенттік ойым латын әліпбиіне көшіру ең біздің жаңа 30 елдің қатарына енуімізге үлкен мүмкіндік береді деген ойдамын. Қазақ тілінің алфавитін өзгерту тарихы негізінен нақты саяси себептермен айқындалып келді. Президенттің болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласы тек қазақстандық қоғамның одан әрі дамуының нақты жолы болып табылады. Айжарқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызға Ұлыбританиядан Fusion Fighter Step би тобы келді. Ирландиялық бидің әлемдік жұлдыздары, қарағандылық Алтын Батыр және алматылық Rival тобының бишілеріне шеберлік сабағын өткізді. Алтын Батыр Step би тобы қаламызға келген қонақтармен бірлесіп, Кеншілер мәдениет сарайында көпшілікке концерттік бағдарламасын ұсынды. Аты әлемге әйгілі Fusion Fighter Step B тобы Ирландияның билерін біріктіруші топ. Дүниежүзі көз тіккен шығармашылық ұжым Қарағандыға алғаш рет келіпті. Fusion Fighters тобының мүшесі Джейми Холджерстон ирландиялық бимен айналысып жүргеніне 20 жыл болған. Ұлыбританиялықтар Алтын Батыр Step B тобына шеберлік сабағын жүргізді. Кәсіби биші Джейми қарағандылық топқа болашақта әлемге танымал командалардың бірі болуына тілек білдірді. Бір бағдарлама ұйымдастырдық. Ол бағдарлама бойынша барлық елдерді аралап, ирландиялық биді орындайтын топтардың басын біріктіруіміз керек. Қарағандыға алғаш рет келуім, бірақ маған ұнап жатыр. Қала тұрғындары қонақжай екен, сәті түсіп жатса тағы да келерміз деп ойлаймын. Ал Алтын Батыр тобына сәттілік тілеймін. Көп жетістіктерге жетіп, аты әлемге әйгілі топтардың бірі болсын. Rival Step B тобының мүшесі Наталья Спирикова шеберлік сыныбына қатысу үшін арнайы Алматыдан келген. Наталияның аталмыш би түрімен айналысып жүргеніне небәрі 6 жыл болса да, қазіргі таңда біраз жетістіктерге жеткен. Fusion Fighter Step B тобының қойылымдарын интернет беттерінен жиі көріп отыратын биші қыз ат әлемге әйгілі жұлдыздармен бір сахнада өнер көрсетуде. Кәсіби шеберлерден сабақ алу үшін мен үшін үлкен бақыт, дейді Наталья. Fusion Fighters әлемге танымал топ. Интернет желілеріне салынған барлық бейнематериалдарын көріп отырмын. Топ мүшелері бізге жоғары деңгейде шеберлік сабағын жүргізді. Мен керемет әсердемін. Бір қуанатыны бізді бейнежазбаға түсіріп алып жатыр. Енді бізде дүниежүзілік бейнежазбаның бірінде жүретін боламыз. Қарағандылық Алтын Батыр Step B тобы бүгінгі таңда тек Қазақстанда ғана емес, шетелде де танымал. Аталмыш топ еліміздегі ирландиялық қадамдарды орындайтын алғашқы би тобы. Алтын Батыр Қазақтың биі мен классикалық балет, испан фламенкосы мен ирландиялық даланың нақтылығын біріктіретін өзіндік және қайталанбас стилін құрды. 18 жылдық тарихы бар бұл топтың хореографтары қаламызға жыл сайын әр елдің танымал бишілерін шақырып, шеберлік сабағын өткізеді. Шетел жұлдыздарынан дәріс алып, өздерінің кәсіби деңгейлерін арттыруды көздейді.
Алтын Батырсты би тобы 1999-шылы құрылды. Біздің би тобымызда 6 жас пен 30 жас аралығында бишілер бар. Әрине, бізде алдағы уақытта жоспарлар бар. Біз бір бағдарлама ұйымдастырып жатырмыз. Сол бағдарлама бойынша Қазақстанның барлық аймақтарын шарлауды көздеп отырмыз. Бірақ біздің басты мақсатымыз өзіміздің шеберлігімізді шетелге көрсету. Алтын Батыр Степ би тобы Кеншілер мәдениет сарайында халқа концерттік бағдарламасын ұсынды. Іс-шараның басты қонақтары Ұлыбританиядан келген Fusion Fighters және Алматы Rival Step би тобы болды. Аталмыш командалар да сахна төріне шығып өз өнерлерін көрсетті. Алмас Мұсабеков, Айдана Несіпбай, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тілі жоғалған жұрттың өзі де жоғалады. Дәл осындай атаумен Болашақ академиясында тілдер күніне орай ұйымдастырылған зияткерлік сайыс өтті. Аталмыш шараға бірінші және төртінші курс студенттері қатысты. Осыдан тура 19 жыл бұрын 1998 жылдың 20 қаңтарында елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен 22 қыркүйек Қазақстан халқы тілдерінің күні болып жарияланды. Бұл күні тіл маңыздылығына арналған түрлі іс-шаралар өткізеді. Осыған орай Болашақ академиясының студенттері арасында байқау өтті. Төрт топқа бөлініп өнер көрсеткендер әділқазылардың қызығушылығын тудырды. Дәстүрге айналған шарада білімгерлер қазақ тілінде ғана емес, сонымен қатар қытай тілінде де өлең оқыды. 太阳下山，明早依旧爬上来，花儿谢了，明年还是一样的开。美丽小鸟飞去无影踪。 Сондай-ақ Болашақ академиясының студенттері қазақ тілін латын әліпбиіне көшу жобасын қолдайтындарында ерекше атап өтті. Ол деген келешекке жасаған нық әрі сенімді қадам дейді білімгер Сұлтан Мұстафин. Қазақ тілін қолданысы жайындағы тақырыптар қозғалып, студенттердің ой-пікірлері тыңдалынып, дөңгелек үстелдер ұйымдастырылған болатын. Біздің осы апталықтан түйгеніміз академиямызда қазақ тілінде оқитын студенттердің басым бөлігі латын қарпын қолдайды, үш тұғырлы тілді де қолдайды. Мемлекет басшысы Қазақстанның болашағы қазақ тілінде деген тұжырымды үнемі алға тартып келеді. Ана тілімізді қолдануды кеңейту жөнінде ауқымды мазмұнды шаралар қабылданып жүзеге асырылуда. Айжарқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалықтарына ауыссақ, қарағандылық шахтер оралдық Ақжайықпен болған кездесудің соңғы минуттарында жеңісті жұлып әкетіп, аса маңызды шұпайға қол жеткізді. Қазақстан премьер-лигасының 28-ші тур аясында сырт алаңда ойнаған жерлестеріміз бірдей екі есебімен жеңіске жетті. Орал қаласындағы Петр Атаян атындағы стадионда өткен Аладоп тартысының алғашқы таймы қонақтардың қарқынды шабуылдарымен есте қалды. Кеншілер алан қожайындарының қақпашысын бірнеше мәрте дәл соққылармен берекесін алумен болды. Белсенді ойын үлгісін көп уақыт өтпей қарағандылықтарға өз нәтижесін берді. 34-ші минутта Айек Бусидің сол жақ қапталдан көтерген пасын Зошак қақпаға бағыттап кездесудің алғашқы голының авторы атанды. Ойынның екінші бөлімінде оралдықтарға есеп айырмасын теңестірудің реті келді. Сәтті орындалған бұрыштама соққысынан кейін шахтер алаңында түсініспеушілік орын алды. Кеншілер допты өз алаңдарынан шығарып жібергендермен бірінші болып тоқтатқан Азат Ерсалимов алыстан соққы жасап есепті теңестіріп кетті. Соғылған голдан кейін алаң иелері жанкүйерлеріне қарқынды қолдау көрсетіп, ақжайықтарды жігерлене түсті. Дегенмен төрешінің белгілеген қосымша уақытта қарағандылықтар жеңісті жұлып әкетті. Становичтің көтерген добына бірінші болып жеткен Айек Буси мүмкіндікті құр жібермей, шешуші соққыны сәтті орындады. Маңызды жеңіске қол жеткізгеннен кейін қарағандылық шахтер 33 ұпаймен премьер-лигада турнирлік кестенің 6-шы сатысына орналасты. Енді Саулис Шермиялис шәкірттері келесі кездесуді Атырауға қарсы қонақта өткізетін болады. Айдар Дәуренұлы, Алмас Мұсабеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал өкінішке орай қарағандылық Сарыарқа хоккей командасы Ангарстық Ермак клубына есе жіберді. Алғашқы матчтың қорытындысы бойынша 2-3 есебімен қонақтар басым түсті. Хоккей ойыны Қарағанды арена мұз сарайында өтті. Алғашқы шайбаны қарағандылықтар бірінші кезеңнің 42 секундына қысалды. Зиязов Ердаковқа пас шығарып, соңғысы қақпадан мүлт кетпеді. Гостей,
Екінші кезеңде бірден еш шыған қарсыластар бір ойыншы басымдылығына ие болып, есепті теңестірді. Ермак клубының ойыншысы Фильченков қонақтар қатарындағы алғашқы шайбаның авторы атанды. Үшінші кезеңде Сергей Пайердің көмегімен қонақтар есеп айырмасы ойынша алдыға шықты. Екі минуттан кейін Сергей Яковлев таблодағы көрсеткішті 1-3-ке жеткізді. Ойынның соңғы минуттарында жерлесіміз Дервуктың арқасында бағытталған соққы мүлт кеткен жоқ. Есеп 2-3-ке дейін қысқарды. Алайда жеңіс былай тұрсын, тіпті ойында овертаймға жеткізу үшін бұл есеп жеткіліксіз болды. Әрине ойынның нәтижесі көңіл толтырар емес. Қарсылас команданың жақсы дайындықпен келгендері көрініп тұр. Ермак клубының ойыншыларын жеңістерімен құттықтаймын. Сондай-ақ қарағандылық жанкүйерлерге Сарыарқа клубын қолдағандары үшін алғыс білдіремін. Матчтан кейінгі баспасөз мәслихатында Сарыарқа хоккей клубының бас жаттықтырушысы Александр Соколов ойында жалпы нәтижесін осылай түсіндірген болатын. Кеншілер командасының жаттықтырушысының айтуынша қонақтар әділ жеңіске жетті. Келесі ойында біздің хоккейшілеріміз өз алаңында Новокузнецкінің Металлург командасымен күш сынасатын болады. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жанай Қайы қарағандылық ана үстісіз жоғалған баласын іздестіруде. 33 жастағы Жанат Абдрахманов таңертең жұмысқа кеткеннен үйге қайтып оралмаған. Жұмысқа тұрғанына небәрі бір ай болған. Жоғалардан бір күн бұрын үйіне бөтен адамды алып келіп, ертесіне жұмысқа кеттім деп жолдасымен бірге шығып кеткен көрінеді. Үш баланың әкесі сол күні үстіне қара күртеше киіпті. Жанаттың анасы полицияға арыз жазып, баласын әріптестерімен сөйлесіп, тіпті достарымен де кездескен, бірақ әзірге нәтиже жоқ. Әріптестерінің айтуынша, Жанат жоғалған күні жұмысқа келмеген, ал жолдастары болса, онымен кездеспегелі көп болғанын айтады. Бүгін міне Жанат Абдрахмановтың жоғалғанына 12 күн толды. Ұлым ұялы телефонын өзі жоғалғанға дейін бір апта бұрын жоғалтып алды, дейді анасы. Бағдат Онбаева Жанат Абдрахмановты көрген білген адамдарды экранда көрсетілген телефон нөмірлері бойынша хабарласып, қандай да бір ақпарат берулерін сұрайды. Мен 12-13 күндей болды балам үйге келмеген. Сон не аман, не жамандығын білмей отырмын, соған хабарласып. Аман болсаң балам хабарлас. Анаң сені күтіп отыр. Оншағым аман бол, тосам. Қайда жүрсің де хабарлас. Ардақты ғайын апта басы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындайы болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарымызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.